Сәлеметсіздер ме, сіздер мен Заңғар ағай, бүгінгі видеомызда геометрия 8-ші сынып, 1-90 тәжірибесі, 1-ші нұсқа. Алдарыңызда 5 сұрақ, барлығын қазір жеке-жеке түсіндіретін боламын. Сондықтан видеоны соңына дейін көрсеңіздер өздеріңізге пайдалы болады. Лайк басыңыздар, видео көру барысында сұрақтарыңыз болса, комментария жазыңыздар, және де достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер WhatsApp чаттары арқылы. Дәл осы сұрақтар келмеуі мүмкін сіздерге, бәрібір де осы трапеция, ореограмм, ромб деген тақырыптарға байланысты сұрақтар болады, сондықтан қазіргі шығару жолдарын түсініп алып, ертең бақылау жұмысында өздеріңіздің есептеріңізді өздеріңіз шығара алатындай боласыздар деген ойдамын. Сонымен бастайық. Бірінші сұрақ, ABCD ромб берілген, C бұрышын табыңдар. Тағы айтатын балалар, қазір мен шығару жолдарын ғана көрсетемін ғой, сіздер БЖБ, ТЖБ жұмыстарын орындаған кезде, әрине, күндегідей, дәптердегідей берілгенін табу керек, бөлек жазып, шешуін, сызбасын және жауабын бөлек-бөлек жазу керек. Қазір мен секілді жазбаңыздар БЖБ жұмыстарын, өйткені мен қазір қысқаша ғана шығару жолдарын көрсететін боламын. ABCD ромб берілген, ромб дегеніміз не, балалар? Кім біледі? Комментарияға анықтамасын жазсаңыздар. Болады, басқаларға да пайдалы болады деген ойдамын. Ромб деген барлық қабырғасы тең параллелограмм. Яғни мына жердегі АЦ, АБ, БД, СД қабырғалары бір-біріне тең, бұлайынан бір сызық арқылы көрсетіп қоюға болады. Бұлай, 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 бұлай. Барлық қабырғасы өйткені тең ғой. Енді мына белгісіз болып тұрған С бұрышын табуымыз керек. Жарайды, С бұрышын табу керек. Енді оны қалай табамыз? Біз білеміз, параллелограммның қарама-қарсы қарама-қарсы бұрыштары тең. Яғни мына жердегі С бұрышы ол Б бұрышына тең. Демек, Б бұрышын тапсақ, С бұрышын таптық деген сөз. Енді Б бұрышын қалай табамыз? Б бұрышын мына осы ABD үш бұрышы арқылы табамыз. Яғни, сіздер білесіздер, үш бұрыштың түрлері бар. Тең қабырғалы, тең бүйірлі деген секілді. Осы біздегі ABD үш бұрышы қандай үш бұрыш деп ойлайсыздар? Екі қабырғасы тең болғандықтан, яғни AB және де BD қабырғалар тең болғандықтан, бұл үш бұрыш тең бүйірлі үш бұрыш болып табылады. Яғни үш бұрыш ABD алатын болсақ, осы жердегі AB қабырғасы мен BD қабырғасы ромб болғаннан кейін тең болып тұр. Үш бұрыштың, яғни тең бүйірлі үш бұрыштың бүйір қабырғалары тең болғандықтан, оның табанындағы бұрыштар да тең болады, балалар. Яғни мына жердегі 56 градус деп тұрғанымыз, ол так, балалар, 56 градус қай жер екен? Әрине, мына бұрышты тұр 56 деп, мына бұрышты. Яғни мынаның өзі бізде 90-нан үлкен болып тұр ғой. Яғни бізге беріліп тұрған 56 бұрыш BAD бұрышы. Бізге беріліп тұрған 56 градус ол BAD. Осы бізде 56 градус. Сәйкесінше, мына бұрышымызда 56 болады. Өйткені тең бүйірлі табандағы бұрыштар тең ғой, яғни ADB деп жазып қойсақ болады. Бұрыш ADB. Ол да 56 градус болады, тең бүйірлі үш бұрыштың бүйір табандағы бұрыштар тең деген ережемен. Бұл жерге де 56 деп жазып қоюға болады. Сәйкесінше осы үш бұрыштың, жалпы кез келген үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градус қой, сондықтан Б бұрышын табу алу оңай болып тұр. Яғни Б бұрышын табу үшін біз 180-нен азайтамыз 56 қосылған 56-ны. 56-ны 56-ға қосатын болсақ, әрине 112 болады, 112. Сәйкесінше 68 деген жауапты алып тұрмыз. Мінекей сонда Б бұрыш 68, оған тең болып тұрған С бұрышы да 68. Есебіміздің жауабы 68 деген сөз. Осы бізде С бұрышына тең. В сұрағым, В варианты біздің жауап болады. Түсінікті айттым деп ойлаймын, жалғастырайық. Екінші сұрақ. ABCD параллелограммның бесік трисасы оның BC қабырғасын BK тең 19 және KC тең 10 см болатын кесінділерге бөледі. Оның периметрін табыңыз дейді. Сызба бойынша параллелограмм салуымыз керек. Та есептің берілгені бойынша. Берілгенін былай салайық. Мінекеңіздер параллелограмм. ABCD болуы тиіс, сондықтан нүктелерін, төбелерінің нөмірлі әріппен жазып қояйық. ABCD. Бисектрисасы. ABC параллелограммның бисектрисасы BC қабырғасын бөледі екен. Мынаны бисектриса жүргізейік. Мына бізде бисектриса болсын. BC қабырғасының 19 және 10. Әрине біреуі қысқа, біреуі ұзын бойынып тұр. Мына жердегі К болсын онда. Мына жер К болады онда. BK деген 19 дейді.
мына ұзын жері 19, суретіміз дұрыс болып келатыр. Қатысы 10, мына жері 10. Беріле бөледі, оның периметрін табуымыз керек. Осының барлық қабырғасын қосындысын табуымыз керек деген сөз. Енді қараңыздар. Периметрін деген, периметрді сұрап отыр. Периметр дегеніміз барлық қабырғасын қосындысы. Периметр табу үшін қазір біз мынау ұзындығы мен енін табамыз да, осы ұзындығы мен енін қосып 2-ке көбейтеміз. 2-2-ден ғой, 4 қабырға болғаннан кейін. Бисектрисаның белгісін көрсетіп қояйық, яғни мына жер мен мына жер екеуі бір-біріне тең. Бисектриса дегеніміз бұрышты қақ бөледі ғой, яғни А бұрышын біз қанша градус екенін білмейміз, бірақ әйтеуір мынау BAK мен KAD бұрыштары тең. 60 болса 30-30-дан, 40 болса 20-20-дан дегендей, иә? Демек енді X деп қояйық, жарайды. X градус. Мынау да X градус, мынау да X градус. Енді біз қалай жарайды, мынау А қабырғасын белгілі болып тұр ғой, енді 19-ға 19-сақ 29, яғни осы А ұзындығы 29 болып тұр. Енді B-ны табу керек, мынау бүйір қабырғасын табу керек, А-B-ны табу керек, енін. Енді оны қалай табамыз? 7-ші сыныпта өткен мынау екі бір-біріне параллель түзуді, тағы да бір үшінші бірі түзу қиып өтетін болса, онда айқыш бұрыштар тең болады, айқас бұрыштар тең болады деген естеріңде ма? Мынау BC-ны созатын болсақ былайынан, ол түзу болып саналады. А-ны созатын болсақ былайынан, ол түзу болып саналады. Ал біздің АК осы екі параллель болып тұрған түзуді қиып тұр. Сәйкесінше айқас бұрыштар дегеніміз, айқыш бұрыштар мынау екеуі. Мынау және мынау. Естеріңізге түсіріңдер балалар, яғни олар тең болады. Тағы да қарасаңыздар, X пен X, яғни тең берілуші бұрыштың табандағы бұрыштар тең болғандықтан, мына екі бұрыш тең берілуші бұрыштың табандағы бұрыштары тең болғандықтан, оның бүйір қабырғалары да тең ғой. Мына 19 болса, мынау 19 деген сөз. Демек, мынау сіздер берілген енді өздеріңіз әдемілеп жазасыздар, мен тек шығару жолдарын көрсетіп отырамын. Демек, біз қалай айтамыз? КАД бұрышы, КАД бұрышы ол тең АКБ бұрышына. Ол тең АКБ. АКБ бұрышына тең. Өйткені олар айқас деп жазып қоясыздар. Айқыш бұрыштар деп қоясыздар. Енді мына екеуі тең бүйірлі болған, тең бүйірлі жазып қоясыз. Екі бұрыш тең болғаннан тең бүйірлі, ал тең бүйірлі үш бұрыштың қабырғалары тең, 19 деген сөз. Болды, жаңа есептің жаңа қоямыз орнына, яғни 29 болды бір қабырғасы, келесі бір қабырғасы 19 болды. Келесі бір қабырғасы. Так, 19. Сосын сыртына 2-ге көбейтеміз. Так, 30, 18, 48 болайын деп тұр. Ал 2-ге көбейтсек 48-ді 16, 86. 86. 96. Е, 96. Болды мінекей. Есебіміздің жауабы осы. Мына қабырғасын қалай табамыз дейтін болсаңыздар, осы тең бүйірлі үш бұрыш екендігін көрсетіп, оның мына БК-ға тең екендігін көрсете саламыз, яғни бұл да 19 бола салады деген сөз балалар. Мінекей түсінікті айттым деп ойлаймын, жалғастырайық. Үшінші сұрақ. Трапецияның бүйір қабырғалары бірдей төрт бөлікке бөлініп, табандарына параллель кесінділермен қосылған. Егер трапецияның табандары 6 метр және 18 метр болса, осы кесінділер ұзындықтарын табыңдар. Мен сөйлетін балалар дайындап қойдым. Яғни, көріп тұрғандарыңыздай, табандары 6 және 18, және де бүйір қабырғаларын 4 бірдей бөлікке бөлдім. 4 бірдей бөлікке бөлу үшін бізге 3 кесінді керек. Сол 3 кесіндіні де көк түспен салып қойдым. Сол кесінділердің ұзындықтары әртүрлі болғандықтан, мен әрқайсысына мәндер беруіме болады. Яғни мынау X кесіндісі болсын, мынау Y кесіндісі болсын, мынау астындағысы Z кесіндісі болсын. Иә балалар, енді осы X, Y, Z деген кесінділердің мәндерін табуымыз керек қой. Енді Y кесіндісіне қарап тұрған болсаңыздар, Y кесіндісі ол осы үлкен трапецияның несі? Орта сызығы. Ал орта сызығын табу үшін табандарын қосып 2-ке бөлесіздер. 6, 18 қосып 2-ке бөлеміз. Сонда 24 бөлінген 2 болады, 24 2-ге бөлетін болсақ 12, сәйкесінше нау ортасындағы Y кесіндісі ол 12 метр деген сөз. Ал X кесіндісі осы табаны 12 және 6 болатын трапецияның орта сызығы. Демек 12 мен 6-ны қосып 2-ге бөлеміз ғой. Сонда 18 бөлінген 2 болады 9. X-іміз 9 метр. Ал Z деп тұрған кесінді, ол табандары 12 және 18 болатын трапецияның орта сызығы болып тұр. Сәйкесінше 12 мен 18-ді қосып бөлеміз 2-ге.
Сонда 30 бөлінген 2 тең болады 15. Демек, Z-ке біз 15 метр деп жазып қоямыз. Мінекей балалар, осындай оп-оңай тапсырма берілген түсінсеңіздер болды. Мен сіздерге есептің мағынасын айтып бердім, сондықтан қандай өзгерістермен келмесін қазір сіздерге бұл есеп оңай болады деген ойдамын. Түсінікті болса жазыңдар, сұрақтарыңызға тайм-кодымен бірге қалдырып маған қойыңыздар, мен жауап беруге тырысамын. Сонымен қатар достарыңызға осы видеоны жіберуді ұмытпаңыздар, жалғастырайық. Төртінші сұрақ. Суретте көрсетілген трапецияның периметрін табыңыз дейді. Яғни, мына берілген трапеция суретте әдемі көрініп тұр деген ойдамын. Табаны 24, кіші табаны 10, ал бұрышы табандағы бұрыш 60 градус. Енді трапецияның периметрін табу үшін барлық қабырғасы керек. Яғни, AD кесіндісінде мен CB кесіндісінде тұрған мына екі сызық, ол екеуінің теңдігін білдіреді. Сәйкесінше, бұл тең бүйірлі трапеция. Демек, осы біреуін тапсам, мынау AD-ны тапсам, CB-ны да таптым деген сөз. Осының барлығын қосам 4 қабырғасын, сонда трапецияның периметрі шығады. Демек, біз бұл 60 градус деген мәнді қолдануымыз керек. Сәйкесінше, егер мына трапецияда мен биіктікті сүретін болсам, 90 градус қылып бұлайынан, онда мына жерге бір мән беру керекпін. Мысалы, Е нүктесі болсын делік. АДЕ тік бұрышты үш бұрыш болады. Соны жазасындар, АДЕ тік бұрышты үш бұрыш. Тік бұрышты үш бұрыштың 60 градусына іргелес жатқан катет гипотенузаның жартысы деген ережені қолдануымыз керек. Яғни АЕ қабырғасы менде белгісіз, бірақ не болса да гипотенуза 2х болады. Түсіндіңіздер ма? Гипотенузаның жартысы болады осы. АДЕ деген тік бұрышты үш бұрыш, АЕ катет, ЕД катет, АД өзі гипотенуза. Енді қарапсың, бұлай да бір тік не жүргізейік, биіктік. Сонда мынау бұл жерге де бір К деген мән беріп қойсақ болады. Сәйкесінше ЕК деген 10-ға тең ғой. Сонда мына екеуінің арасы да жоғарыдағы 10-ға тең. Ал КБ әрине тең бүйірлі трапеция болғанда мына X-ке тең болады болды. Енді қарап отырсаңыздар, 24 қой АБ. Мына X-ті табу үшін 24-тен 10-ды азайтып 2-ге бөлеміз. 24-тен 10-ды азайтатын болсам 14 қалады. Ал 14-ті 2-ге бөлетін болсақ 7-7-тен қалады. Демек, мына біздің X-іміз 7-ге тең деген сөз. Мына жердегі x-мізді ол да 7-ге тең деген. Шынымен де 7, 7 и 10. Жалпы алғанда 24 дұрыс шығып тұр. Ал біздің x-міз 24 болғаннан кейін, оған 2-ге көбейтетін болсақ, біздің DE-міз 14 болды деген сөз. Сәйкесінше CB ол да 14 деген сөз. Периметрін табу үшін не істейміз? Периметрін табу үшін осы бүйірік қабырғаларын, яғни 14 пен 14-ті және табандарын 10 мен 24-ті қосамыз. 14-ке 14-ті қосса 28, ал 10-ға 24-ті қосатын болсақ 34, 30-ға 20-ны қоссақ 50, ана 12, сонымен 62 деген жауапты алып тұрдық. Мінекей осындай оп-оңай қарапайым тапсырма, мен шығару жолын ғана көрсетедім, тағы да айтам балалар, сіздер берілгенін табу керек деп шешуін, сызбасын, жауабын барлығын жазу керексіздер. Жарай ма? Жалғастырайық. Бесінші сұрақ. Тең бүйірлі үш бұрыштың орта сызығы 11 сантиметр болатын табанына параллель. Тең бүйірлі үш бұрыштың орта сызығы. Осы бүйір қабырғаларының орталарын қосуымыз керек. Мына екі нүкте бүйір қабырғаларының ортасы болатын болса, осы екі нүктені қосатын болсақ, мінекей осы орта сызығы. Орта сызығы 11 дейді ғой. Мен әдемілеп былай түзудің құралымен жазайын. Және де бұл 11 сантиметр. Табанына параллель екендігі ол белгілі. Егер үш бұрыштың периметрі 52 болатын болса, яғни мына бүйірік қабырғасы А, мынау тең болғаннан кейін онда дейм, табаны Б дейм, сонда периметрі осы 2А, Б, осы барлығы 52 дейді. 52 тең 2А қосылған Б. Оның қабырғаларын табыңыз дейді. Балалар, қалай табамыз, яғни А мен Б қабырғаларын қалай табамыз? Біз былай істейміз, бізге Б қабырғасы керек. Сәйкесінше балалар, орта сызығы, мынау үш бұрыштың орта сызығы, тең бүйірлі үш бұрыштың біздің жағдайымыздағы, мынау табанынан екі есе кіші болады. Демек, Б қабырғасын табу үшін 11-ді 2-ге көбейте саламыз. 22 деген сөз. Демек, 52 тең 2А, бұның орнына біз 22-ні қоя саламыз. Сонда 52-ден 22-ні азайтайық, 30 тең 2А, сәйкесінше 30-ді 2-ге бөлетін болса 15, мынау бүйірік қабырғасы 15, мына бүйірік қабырғасы 15 деген сөз балалар. Мінекей осындай оп-оңай тапсырма.
Видеомыз осымен тәмамдалды. Каналға жазылып, қоңырауды басып қойыңыздар. Достарыңыз осы видеоны жіберіңіздер. Бастан аяқ айналдырмай көрсе күшті болушы еді. Сіздерге де пайдалы болады. Сіздермен болған Заңғар ағай. Келесі кездескенше.